Қызылордалық Қайсар командасына ChatGPT'ге Чемпиондар Лигасын жеңе алатындай команда жинап беруді өтіндім. ChatGPT бізге құрамнан бөлек қандай тактикамен және схемамен ойнайтынымызды айтып берді. Ендеше құраммен таныс болайық. Қақпада Мамардашвили, орталық қорғаушылар Тапсоба, Рюдигер, қапталдағы қорғаушылар Мендес және Фримпонг, жартылай орталық қорғаушылар Энсо Фернандес және де бұл жерде Абикен ойнайтын болады, қазір түсіндіремін. Ал шабуылға жауап беретін Сабослай, Луис Диас, Диаби және де Исак. Одан бөлек ChatGPT бізге қосалқы құрамның да ойыншыларын тауып берді. Ендеше Чемпиондар Лигасын бастамас бұрын осындай контент үшін лайк қойып, поделиться кнопкасын басып, осы видеоны скопировать етіп алсаңыздар, мен үшін үлкен көмек болады. Кішкене қызық болсын деп бұл составқа бір қазақ ойыншыны қостым. Бұл Айбол Абикен және де оның барлық статасы 99 және де ол штрафной ойында, угловой ойында, пенальтиде бәрін өзі тебетін болады. Чисто по-казахпайски. Лайк басып, комментарий қалдырып үлгерсеңіздер, біздер Чемпиондар Лигасына өз жорымызды бастаймыз. Бірінші матч қонақта франциялық Брест командасына қарсы, және де бұл матч 2-2 есебімен аяқталды, ал дубль иесі атанған Луис Диас. Келесі матч Бельгиялық Брюгге қарсы, Қызылорданың жаңа стадионында, және де есеп тағы да 2-2. Әзірше қоржынымызда 2 ұпай, ал көзге түскен тағы да Луис Диас. Келесі матч тағы да үйде өткіземіз. Португалиялық Спортинг командасына қарсы, және де есеп 2-1. Не деген камбэк, ал жеңіс голының авторы атанған заменнен шыққан Коп Майнес. Әзірше бізде 5 ұпай, және де келесі матч өте қиын болайын деп тұр. Дортмундтық Боруссияға қарсы, және де есеп 2-2. Ал Исак болса 88 минутта пенальти сала алмаған. Әдеттегі Қызылордадағы матч Жирона командасына қарсы, және де есеп 3-2 жеңіс голын салған Луис Диас. Кезекті матч Италиялық Аталанта командасына қарсы, және де есеп 2-1. Қонақтағы жеңіс құтты болсын, және де жеңіс голының авторы бұл легенда Айбол Абикен. Бір матчты байқамай өткізіп алыппын. Бұл Лиль командасына қарсы, және де ол жерде ешқандай қызық болған жоқ, есеп 0-0. Және де соңғы матч Германиялық Лейпциг командасына қарсы, және де есеп 4-0. Осылайша біздер плей-офф кезеңіне шыққан сияқтымыз. Барлық матчтар аяқталғаннан кейін мен таблицаға көз жүгірттім, және де біз 8-ші орында тұрмыз. Бұл дегеніміз 1-8 финалға бірден өтіп тұрмыз, және де біздің жинаған ұпайымыз 16 ұпай. Енді біздің қарсыласымызды анықтайтын сәт келді, және де бұл Мюнхендік Бавария. Ой-ой-ой, бізге қатты қиын болайын деп тұрған сияқты. Бірінші матчты қонақта өткіземіз, ендеше қазір қарап көрейік, және де есеп 2-0. Ой-ой-ой, біздің жағдайымыз қатты қиындап кетті. Мүмкін Қызылордада камбэк жасап жіберетін шығармыз. Қазір ендеше ответный матчқа өтейік. Бізге біздің командада красный алған ойыншылар бар дейді, соны қазір заменнен қарап көреміз. Ой-ой-ой, бірден 2 негізгі құрамның ойыншы Луис Диас және Энсо Фернандес көмектесе алмайды екен. Бұл дегеніміз гейм